Атырауда полипропилен өнімдерін шығаруға ниетті шағын және орта кәсібиелеріне қолдау көрсетіледі. Әзірге пилоттық жобаға 25 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастырылып отыр. Егер жоба жемісті болса, алдағы уақытта министрліктермен бірлесіп, мұнай химия саласын дамыту бағытында кешенді жоба дайындалады. Бұл туралы бүгін мұнайлы өңірге жұмыс сапарымен барған Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Қанат Шарлапаев мәлімдеді. Ел экономикасының дамуына елеулі үлес қосып отырған холдинг сонымен қатар агроөнеркәсіп кешенін дамыту және халықты тұрғын үймен қамту бойынша қаржылық қолдау көрсетіп келеді. Биыл облыс әкімдігімен бірлесіп жүзеге асырған Атырау жастары тұрғын үй бағдарламасы аясында 46 жас қоныс тойын тойлаған. 30-ға жуығы қазір отбасы банкінен қолдау тауып, қолайлы тұрғын үй іздеуге кірісіпті. Сондай-ақ жуырда әлеуметтік осал топтағы азаматтардың алғашқы жарнасыз үй алуына арналған тың жоба қолға алынады. Многодетные семьи, матери-одиночки. Облыс әкімдігі 1 миллиард 600 миллион теңге қаржы бөлді. Көп балалы отбасы, жалғызбасты аналар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үшін бұл үлкен мүмкіндік. Сонымен қатар медицина мамандары үшін де арнайы бағдарлама жүзеге аспақ. Өйткені облыста білікті мамандар тапшы. Оларды өңірге тарту мақсатында осындай жеңілдіктер қарастыру жоспарланып отыр.